Ассалаумағалейкум қазақ елім. Мына кезекті объектіміз қайтпас 2 бөлдек ауданында орналасқан. Объектің өткенде көрсеткен бітті. Мына яғни ұзын столешница бұл, ұзындығы почти 3 метр болып тұр. Мына бас жағында мойка, смеситель жылы шығатын. Мынандай ящигімен өткенде айтқандай. Бірақ мына граниттің түсі енді қызыл болатын болды. Фартук 60 см, мына жерде бір розетка бар. Мына астында специальный мынандай полосасы болды, рейкасы, гранит bestелінді. Мына госпиталь мен мойканың ортасында 1 метрде столешница болып тұр. Мойкаға да госпитальға жұмыс істеуге ыңғайлы болады. Енді мынаның астында подоконник болып тұр. Подоконник көрсетіп кетейік. Подоконник гранит bestелі өзгеше болды. Мынау подоконник болып, астында розеткасы бар, госпиталь үшін, мықты мойка үшін розеткасы бар. Астында кирпичпен болды. Мыналар бәрі каскіленді. Каскілет сосын лақтанды. Мына каскілет сосын лақтанды. Одан кейін мына келген кезде госпитальдің қасына жұмыс істеу ыңғайлы. Мына жерде жұмыс істей аласыз. Одан кейін қазанның келген кезде мына кішкене мектепте ыңғайлы жұмыс істеу. Орны экономдау сол үшін осындай вариант жасауға тура келді. Енді мына жағында газ силінді, накопитель дейді. Осы газ жиналып тұрады. Госпитальға да запас жетеді. И мынау газдың қазанын істегеніміз. Мынау қазанымыз 30 литр қазан, чугун. Осы енді газдың варианты аузынан тығатын болды. Есік ашық тұрады газ силінде. Отын сегін шешіп тастап, алып тастап, содан отынмен жұмыс істеуге болатын болады. Мына көріп отырғанда дизайны өзгерді, краскіленді, цветтері. Мына жақта енді барбекюміз кішкене өзгеше болды. Мына шоколад цвет лақтанды. Мына аркамыз подоконник көріп отырсыз ғой. Бүйтіп 3 бұрышты болып тұр дизайн. Мына қазанның дизайны сияқты, мынау да 3 бұрышты болды. Мына жерде полосасы бар. Мына күле алатын ящик бар. Мынандай удобный болып тұр, көзге көрінеді. Астына газ өтіп, үлкен қазан келеді мына. Мына жерде 60 литр қазан, 60 литр. Бұл да дәл солай. Есіктің аузынан тығатын болады. Газдың горелкасын беті гранит, фартук 60 см. Одан кейін мына жерде 120 литр қазан, чугун қазан бұл да тура солай. Алды 3 бұрышты болып тұр. Көріп отқандарыңыздай лақтанған қоңыр краскамен. Енді бер жақта бөлек қамыр жаятын стол. Астында мына подоконнигі бар, көріп отырсыз ғой, арнайы. Мына рейкасы бар, краскаленіп. Мына объектіміз бітті. Бірақ айтып беретінім, әр объекттің бағасы өзгеше болды. Мыналар қымбат, сложный болған сайын бағасы қымбаттайды. Соны айтып берейін.